Балтабай Құрбан, бағдарламамызға қош келдің. Қош көрдік. Бүгінгі көңіл күйің қалай? Бүгінгі көңіл күйім өте керемет десек те болады. Осы әнге деген қызығушылығың неше жастан басталды? Әнге деген қызығушылығым ең алдымен 5 жастан басталды, және де ең алғашқы сайысым 10 жасымда болды. Қандай конкурстарға қатыстың, жеңімпаз болғандарың? Көбінесе республикалық, халықаралық сайыстарға қатысып, жүлделі орындар алдым. Жақсы. Ал алға қойған арман мақсаттарың қандай? Алға қойған арман мақсаттарым ең алдымен осы білімді болып, жоғарғы оқу орнын тамамдау, және де осы жоғары білімді адам болып, әнші болғым келеді. Елімізге белгілі қандай әншілерді өзіңе үлгі тұтасың? Өзіме ұнайтын әншілердің бірі Әбдіжаппар Әлқожа. Жақсы, сол арман мақсатына адам жету үшін не істеу керек деп ойлайсың? Сол арман мақсатына жету үшін көп еңбектену керек, білімді болу керек. Егер адам білімді болмаса, ол арман мақсатына жету мүмкін емес. Жақсы, арман мақсаттарына жету мен тілектеспіз. Ал Құрбан, енді өз өнеріңді көрсете ғой. Жақсы, рахмет. Қорғаймын барасылы, намысың олдан бермес.